Сәлем, достар, эфирде репост. Сіздермен бірге Назым Қайрат. Әлем желдегі ең көп талқыға түскен тақырыптарға шолуымызды бастайық. Түркістан облысында егде жастағы қария жол ережесін бұзған үшін әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Майшам немеге қауы? Болды. Бейне жазбадан байқағандарыңыздай, жасы келген көлік жүргізушісі бір жақты көшеге шығып кеткен. Сөйтіп қарама-қарсы бағытта тұрған көлікке келіп соқтығысқан. Бастапқыда видео авторы қарияға кері бұрылуы керектігін айтқан. Алайда жүргізуші оның сөзін елемей, көлігін итеріп өте шыққан. Оқиға Келес ауданында орын алған. Жергілікті тәртіп сақшылары көлік жүргізушісінің Шымкент қаласының тұрғыны екенін анықтады. Ер адам әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің бірден 4 бабы бойынша жауапкершілікке тартылды. Тиісінше қарияға айыппұл салынып, оны жүргізуші куәлігінен айыру үшін іс сотқа жіберілмек. Ал бейне жазба авторы көлігесінің үстінен арыз жазудан бас тартты. Тіптен артынан олар татуласқанда көрінеді. Мына кісі бүгін желіні әбден шулатты ғой. Аташка задний дегенді білмеймін деп тұр ғой. Только вперед деп тұр. Ақшам бар екен-ау деп осылай істеуге бола ма? Жерге қауіпті астероид келе жатыр. Астрономдардың айтуынша, астероид 13-нен 14-ші қаңтарға қараған түні ғаламшарымызға едәуір жақындайды деп күтілуде. Шамамен 8 миллион шақырым қашықтықта. Оның диаметрі 0,5-тен 1,1 шақырымға дейін болуы мүмкін. 2020 W5 деп аталатын астероид алғаш рет былтыр 29-шы қарашада NEOWISE ғарыш телескопынан байқалған еді. Кейін халықаралық астрономиялық одақтың кіші ғаламшарлар электронды нұсқау хатына да енгізілді. Астероид жерден алыс қашықтықта ұшып өтсе де, ғалымдар оны өте қауіпті аспан денесіне жатқызып отыр. Ақпарат әлбетте желі қолданушыларының үрейін ұшырды. Коронавирустан құтыла алмай жатқанда ендігі жетпегені осы еді деп пікір білдіруде. Құдай сақтасын, ешқайда да түспесін. Жақсы сөз айтайық. Мәссаған жерге түсе ме, табиғат өз реттейді, уайымдамаңыздар. 8 миллион километр бұл аз қашықтық емес. Сондықтан аспан денесі ғаламшарымызды айналып өтеді, ешқандай кесірін тигізбейді деген үміттеміз. Былтырғы оқиғалардан кейін жақсылыққа үміттенуден басқа амал қалмады ғой өз. Тағы бір жағымсыз жаңалық. Мутацияға ұшыраған COVID-19 инфекциясы көрші Ресей мемлекетінен табылды. Коронавирустың британдық штамы Ұлыбританиядан ұшып келген азаматтан анықталған. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметінше вирустың бұл түрі Ресейден бөлек әлемнің тағы 41 елінде тіркелген. Мамандар жұқпалы індеттің жаңа түрі ескісімен салыстырғанда едәуір тез тарайды. Сәйкесінше одан төнер қауіптің қарқыны да күштірек дейді. Сол себепті қымбатты көрермен, шекара асуға асықпаңыз. Жаһандық пандемияның беті әлі қайтқан жоқ. Санитарлық талаптарды сақтап, карантин ережелерін ескеріп, мейлінше ел аумағынан алыстамауға тырысыңыз. Жақындарымызға жанашыр болайық. Саулық сақтықта. Елімізде бірнеше колледж білім беру құқығынан айырылды. Білім және ғылым министрлігі 500 мамандық пен біліктілік бойынша 738 лицензияны 196 колледжден қайтарып алды. Өйткені оқыту бағдарламаларының сапасы сын көтермеген. Оқытушылар құрамының жеткіліксіздігі байқалған. Сондай-ақ оқу үрдісін жүзеге асыруға қажетті материалдық техникалық база да болмаған. Министрлік шешімімен колледж студенттері басқа білім беру ордаларына ауыстырылып, оқытушылар жаңа жұмыс орындарына көшірілмек. Оқырмандар министрліктің Facebook желісіндегі парақшасында бұған алуан түрлі көзқарас танытуда. Олай болса, бір қатарына құлақ түрелік. Баяғыдан қолға алу керек еді. Бастауыш білім беру колледждерінде емдеу ісі фармацевтика мамандықтарын даярлайды. Ол да дұрыс емес. Өскемен қаласында өрт шықты. Қаладағы медициналық орталықтардың бірінде аумағы 200 шаршы метрді құрайтын созылмалы төбе жанып кеткен. Қызыл жалын пайда болған сәтте орталықтағы адамдар терезеден секірмек болған. Абырой болғанда оқиға орнына өрт сөндірушілер дер кезінде келіп, үш адамды сыртқа алып шыққан. Өрттің неден шыққаны әзірге белгісіз. Тексеріс жұмыстары жүргізіліп жатыр. Жел қолданушылары қуанышқа орай зардап шеккендер жоқ. Тілсіз жаудан аман қалған екен деп комментарийлер жазып жатыр. Қазір жылу маусымы болғандықтан өрттен келер қауіптің деңгейі жоғары. Сол себепті үйдегі электр құрылғыларына, жылыту пештеріне абай болыңыздар. Апат қайтып келмейді. Менде әзірге осы желіде белсенділік танытып, қызықты актуалды пост жазып тұрыңыздар. Біздің көрсетіп қалуымыз әбден мүмкін. Қайта қауышқанша.